нормативті құқықтық актілер туралы заңының және үкіметтің регламентінің талаптарына сәйкес әділет министрлігі үкіметтің заң жобалау жұмыстарының 2014 жылға арналған жоспарының және заң жобалау жұмыстарының 2015-2016 жылдарға арналған перспективалық жоспарын жобаларын қалыптастырды. Жоспар жобасында 37 заң жобасын әзірлеу көзделген. Көрсетілген 37 заң жобасын ішінде 20-сы заң шығару жұмысын 2013-2016 жылдарға арналған тұжырымдамалық жоспарына сәйкес әзірленетін болады. 4 заң жобасы мемлекет басшысының 2012 жылға 14 желтоқсандағы Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағытты атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыру жөніндегі жалпы ұлттық іс-шаралар жоспарын орындау үшін әзірленетін болады. Бұл сауда қызметті еңбек қатынастары кедендік әкімшілендіру және салық салу саласындағы заңнаманы жетілдіру мәселелері бойынша заң жобалары. Сонымен қатар жоспар жобасында енгізілген 7 заң жобасы мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыруға бағытталғанын атап көрсетемін. Бұл жасыл экономика, ауысу, білім және ғылым, қымбат металдар айналымын реттеу, әлеуметтік сала, халықаралық көмек мәселелері бойынша заң жобалары. 9 заң жобасы және басқа заң жобалары кәсіпкерлікті мемлекеттік реттеу, бағалау қызметті, энергия үнемдеу және энергиялық тиімділікті арттыру, есімдіктердің карантині мәселелері бойынша бағдармалық құжаттарды іске асыру мақсатында көзделген. 2 заң жобасы құқықтық актілер мәселелерін реттейтін заңнаманы жетілдіру бойынша конституциялық кеңестің 2013 жылғы 6 наурыздағы номер 1 қаулысын орындау үшін енгізілді. Үкімет басшылығының тапсырмасымен ескере отырып, сәулет экологиялық заңнаманы, сумен жабдықтау және өсімдік шаруашылығын сақтандыру, табиғи монополиялар мәселелері бойынша 5 заң жобасы қосылған. Экономика және бюджеттік жоспарлау министрлігі ең көп 10 заң жобасын әзірлейді. Олар слайдта көрсетілген, оның ішінде өте өзекті болып жасыл экономика туралы заң жобасы табылады. Әділет, индустрия және жаңа технологиялар министрліктері 5 заң жобасын әзірлейтін болады. Бұл әділет министрлігімен әзірленіп жатқан кәсіпкерлік кодекс жобасы, құқықтық актілер туралы және оларға іліспе заң жобалары, сондай-ақ бағалау қызметі мәселелері бойынша заң жобасы. Өңірлік даму министрліктері 4 заң жобасын әзірлейді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау, сыртқы істер, ауыл шаруашылығы, қоршаған ортаны қорғау, қаржы министрліктері 2 заң жобасының әзірлейді. Қорғаныс, білім және ғылым министрліктері сондай-ақ табиғи монополияларды реттеу агенттігі 1 заң жобасының әзірлейтін болады. Сондай-ақ үкімет жоспар жобасын қалыптастыру және заң жобасын әзірлеу мерзімдерін белгілеу кезінде заң жобалары күзге және көктемге сессияларға біркелікке түсінде парламент жұмысын кезеңнен ескерді. Жоспар жобасы барлық мүдделі мемлекеттік органдармен келісілген. Жоспар мақұлданған кейін нормативтік құқық актілер туралы заңының талаптарына сәйкес мемлекеттік басшысына келісуге жіберілетін болады. Уважаемые коллеги, перспективный план законопроектных работ предусматривает разработку 15 законопроектов. Разработчиком 5 законопроектов является Министерство экономики и бюджетного планирования. Министерство внутренних дел и здравоохранения будут разрабатывать по 2 законопроекта. По одному законопроекту Министерство обороны, охраны окружающей среды, труда и социальной защиты населения, юстиции, Верховным судом и Агентство по борьбе с экономической и коррупционной преступностью. Один законопроект будет разрабатываться во исполнении поручений Совета Безопасности Республики Казахстан по вопросам оборота военного имущества.
5 законопроектов включено с учетом поручения руководства правительства по вопросам это традиционного нашего гарантированного трансферта из Национального фонда Республики Казахстан на 2016-2018 годы и 2017-2019 годы республиканского бюджета на соответствующий период, объемах трансфертов общего характера между республиканскими и областными бюджетами, бюджетами города республиканского значения и столицы на 2017-2019 годы. 4 законопроекта предназначены во исполнение программных документов по вопросам экологического законодательства, модернизации здравоохранения и законодательства в социальной сфере. Разработка 5 законопроектов предназначена в целях реализации концептуального плана законотворческой работы, это адактологическая и геномная регистрации и сопутствующий к нему законопроект, о внесении изменений и дополнений в закон Республики Казахстан о государственных социальных пособиях по инвалидности по случаю потери кормильца и по возрасту в Республике Казахстан, по вопросам противодействия коррупции, по вопросам совершенствования гражданского законодательства. Назарыңызға рахмет, баяндама жасадыңыз.